Всем привет, қалайсыздар? Бүгін мен өзімнің посылкамды алдым. Бұл витамин Смарт Коллаген. Ағзамыздағы шлактарды тазартады. Қандай витаминдер жетпейді ағзамызға, соның барлығын толықтырады. Бұйыртса, бір айдың ішінде 10 килограмм тастауға мүмкіндік береді дейді. Қазір түрі қандай болатынын ашып көрсетейін. Менің қайынәпкем айналысып жатыр екен, сол кісіден сатып алдым. Егер результат жақсы болса, онда өзімнің де оқырмандарыма, өзімнің де айналамдағы адамдарға, өзімнің де осындай жаңағы нағыз арықтаймын деп жүрген адамдарға предлагать ету үшін. Бұл турецкий, Турциядан келген, барлық несі бар, сертификатталған, халал өнім. Мынандай бір айға жетеді, ішінде 30 пакет болады. Мынандай, міне, сертификаттар бар барлығы. Бұйыртса, осыны ала қалса ішіп, егер жақсы килограмм тастап жатсам, тағы да алуға аламын деп шешіп отырмын. Бұйыртса, ала қалса, бүгін, ертең бірінші күн болады, бұйыртса. Себебі таңертең жылы суға салып ішу керек екен, бір пакеттен ғана, күніне екі пакеттен ішуге болмайды. Емізулі аналарға да болады екен, егер баласы 3 айдан асып кетсе. Мен емізулі анамын, сондықтан өзім бісміллә деп ішіп көрейін деп отырмын. Ішінде барлық витаминдер бар екен. Қалып кеткен ішіңіз болса, созылып кеткен подбородок, иә, немесе қолдың жаңағы созылып кеткен жерлері бар ғой, енді әр адамда әртүрлі, соның барлығын кетіреді дейді. Жақсы упаковать етілген, ашылмай жатыр ғой. Осындай коробка. Қазір бұны, а, бұл бүйтіп ашылады екен, міне. Бісміллә, вау, қандай әдемі упаковка. Былай ашылады екен. Иісі что-то кисленький, что-то сондай, ал дәмі малина деп айтқан болатын қайынәпкем. Енді бұйыртса, көретін боламыз, қаншалықты шынымен де арықтатады ма екен. Егер жақсы арықтап жатсам, барлықтарыңызға кеңес беретін боламын, өзім тағы да алып ішетін боламын. Мен қазір салмағым 65 пен 60-тың ортасында ойнап тұр, маған 50 салмақ керек. Пока.